Қарыздар есептен шығарылуы мүмкін. Парламент мәжілісі жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң жобасын қарастыруда. Қарағанды облысының 180 мың тұрғыны кредиттік өтем мерзімін өткізіп алғандар. Сол себепті мемлекеттік кірістер комитетінің өкілдері Қарағандыда түсіндіру кездесу жұмыстарын өткізді. Заң жобасы әкелер жаңашылықтар қандай болмақ, тілші түсіндіреді. Қарағанды облысы тұрғындарының 950 миллиард теңгеден астам несиесі бар. 92,5 мың адам микроқаржы ұйымдарына қарыз. Облыстың тағы 6400 тұрғыны коллекторлардан қарыз алған. Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заң борышкерліктен құтылуға мүмкіндік бермек. Мемлекет басшысының 5 қаңтардағы тапсырмасынан кейін ол белсенді түрде дами бастады. Несие алғанда әр азамат әр түрлі мақсаттарға алады. Оны алған кезде мүмкін қаржылық жағдайы жақсы болды, жұмысы болды. Одан кейін мүмкін жұмысын жоғалтып алды, немесе басқа да денсаулығына байланысты жағдай болып қалуы мүмкін. Осы азаматтардың барлығына бұл беріліп отырған мүмкіндік. Ол өмірін қарызсыз жаңадан бастауға мүмкіндік беріледі. Қарызды үш жолмен есептен шығаруға болады. Бірінші нұсқасы соттан тыс банкроттық, табысы жоқ немесе күнкөріс деңгейі төмен адамдарға арналған. Бұл ретте банктер, микроқаржы ұйымдары немесе коллекторлар алдындағы борыш сомасы 4 миллион 900 мың теңгеден аспайды. Банкроттық рәсімін жүргізу үшін электрондық портал арқылы өтініш берген жеткілікті. Екінші жолы сот арқылы банкроттық рәсімдеу. Бұл банктер, мемлекеттік кірістер органдары немесе коммуналдық қызметтер алдындағы қарыздары 1600 айлық есептік көрсеткішінен асатын тұлғалар арналады. Аталмыш жағдайда қолда бар мүлік қарызды өтеу үшін сауда саттыққа шығарылуы мүмкін. Ал енді осы банкроттықтың салдарына келетін болсақ, онда біріншісі ол банктерде және микроқаржы ұйымдарынан 5 жылға қарыз алуға тыйым салынады. Банкрот деп танылған тұлғаға қайта банкроттық 7 жылдан кейін мүмкіндік болады және тағы да банкроттықтан кейін 3 жыл ішінде қаржылық жағдайы бақылауға алынады. Сондай-ақ заң жобасы азаматтардың төлем қабілеттілігін қалпына келтіруді көздейді. Бұл жағдайда сот 5 жылға дейінгі мерзімге борышты ерікті өтеу кестесін бекітетін болады. Бұл ретте өсімпұлдар мен айыппұлдарды есептеу тоқтатылады. Дегенмен борышкердің тұрақты кірісі немесе табыс әкелетін мүлкі болуы шарт. Қазақстанда жеке тұлғаларға қатысты банкроттық институтын енгізу мәселесі 2016 жылдан бері қарастырылып келеді. Басты мақсат заңнамалық бастамалар арқылы азаматтардың борыш жүктемесін азайту. Қарағандыда өткен кездесуде қала тұрғындары біраз сұрақтарға жауап алды. Бүгінде өңірдің 532 мыңға жуық адамы несие төлеуде. Оның ішінде 180 мыңнан астам тұлғада 3 айдан астам мерзімі өткен несиелері бар екен. Ақнұр Мұзатаева, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5 арна.